Хей, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, әдеттегідей, Батыржан. Және де, достар, иә, мен Ютубқа оралдым. Иә, достар, мен Ютубқа оралдым. Но кеткен себебім де бар. Себебі менде бұрында телефонда вообще гигабайт болмады. Вообще видеоға түсіруге, менде видео түсіруге орын болмады вообще, мегабайт, гигабайт. Ну, в общем айтқанда, себеп содан және де уақыт болмағаннан, қол босамағандықтан. Так, мұнда менде новый версия Майнкрафта және де мұнда мынандай нелер бар, эмоциялар. Ну, кстати, достар, айтпақшы, иә, көріп тұрғандарыңыздай, менде бұл жаңа версия. Так, міне, осындай эмоциялар бар. Ну, және де кеткен себебім тағы біреуі, ол ескі версия. Иә, ескі версияда модтар аз болады, а вот қазір жаңа версияда енді көп. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, бұл енді жаңа версия, мұнда енді көп модтар болады және де видеоға идея плюс көп. Так, және де мен ауылдың текстурасын более-менее бұрынғыға өзгертетін боламын. Бірақ ол келесі видеоларда болады. Және де жительдер де өзгеретін болады. Иә, достар, бұл да. Бірақ та мен ондай жительдерге үйренбегендіктен, тоже оларды да өзгертетін боламын. Так, ал енді, достар, бізде бұл жаңа версия. Және де, достар, сіздерге бір нәрсе айта кететін. Так, ол жайт менде былай. Достар, мен бұл версияға үйренбегендіктен, мен бүкіл бұрынғы версияға ауыстыратын боламын, иә. Және де, достар, қазір менде уақыт шамалы аздау болып тұр да видео түсіруге, сондықтан мен қазір барынша тез-тез сөйлеудемін, иә, өздеріңіз байқағандай. О, барынша үлгерем деп ойлаймын. Так, және де, достар, мен бұл ойынның несіне, жүрістеріне өзгерте алмадым. Себебі мына непривычно болып тұр, да, қалай айтсам болады, тез-тез жүре ма, және де шынайы өмірдегідей. Так, міне, бұл ойын настройкалары, создатель, учетная запись, видео. Міне, бұл осы ойынның жаңа версияның настройкасы. Так, міне, мынаны өзгертейік. Аха, все, болды. Міне, жүрісі қараңыздаршы, бүйтіп бүйтіп серпіліп жүреді біртүрлі. Старый версияда бұндай емес, мынандай. Стоп, қалай жасады? Так, кішкене түзу тұрайықшы. Так, күте тұр, түзу тұр, ә. Так, кішкене түсу керек. А, иә, иә, все, көрдім қалай жасалатынын. Так, сосын қандай бар тағы? Аха, осындай бар. И волна дейді, мынандай сәлемдесу бар екен. Так, достар, ну, в общем, бұл жаңа версияда бәрі осындай. Так, достар, мен сіздерге бүгін осыны ғана айтайын дегенмін. Енді ертеңнен бастап жаңа видеолар шығатын болады. Арнамды қайтадан күтіп отырыңыздар. Мен жаңадан видеолар түсіріп отыратын боламын күнде деп айта аламын. Ал, достар, сіздермен бүгін болған мен, Батыржан. Сәлем, сау болыңыздар. Айтпақшы, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сәлем, сау болыңыздар.